Салям алейкум! Здравствуйте, дорогие телезрители! Вас приветствует передача «Эглины по гринем». В очередном выпуске я научу вас считать по-крымско-татарски. Смотрите нашу передачу каждую субботу в 12:15 с повтором в воскресенье в 7:30. Кроме этого, вы можете найти нашу передачу на канале YouTube или же в социальной сети ВКонтакте «Эглинап о гринем». Пейхамбер Мухаммед Мустафа боле буйырды. Кимилял Хасанхан пара или аджылка кетсе, Аллах таля онын эр бір адамыны 70 кере зияде савабыны элер, онын 70 гунахларыны бағышлар ве оны 70 хат юкселтір. Демек келіңіз хайрлы амеллер эдайт мегетір шайық. Сізді Крымдан Азиз Мекеге баражақ 300 кешеден бір олмаға тұрышыныз. Весикалар Кибир Джамиде Яни Ахбиджит Ширы, Курчатов Адына Соқағы 4-F адресы бойынша қабыл етілі. Осы олерізіні қошма 7-978-84-34-762 телефон вазасынен бере білесіңіз. Ажылық сефері Қырым Назирлер Шурасы, Қырым мұсылманларының дини дәресі тарафындан, Верусия Федерация Президентінің мемуриеті, әмде Қырым Джумхуриетінің башы Сергей Аксеновның қол түвеле тешкелетілді. Саламу алейкум, сайхлы серджилер, Крымның бірінші телеканалында хабарлер. Студияда мен Абдулла Джосман чалышам. Бүгін программамызда. Крымға Фринкистан сиясетчилері келділер. Бүгін Москва ве Ахмечит шерлері арасында көпір риджасы болынды. Джумхури шер құрвы ве мемаржылық бойынша шурасын топлашу өткерілді. Ярмадамыз яс мевсімінде туристлеріні чешт мемлекеттерінден қаршылай. Июль айнын башында Умумрусия Хуранта Севги Висадықлық күніні қайд етті. Эта книга вот буквально мы сегодня получили, тираж ее небольшой, 100 экземпляров. Значит, мы ее подарили во всей библиотеке города, музеи. Қырымға Фринкистан сиясетшілері келділер. Русия-Фринкистан диалогы бөлішмесін рейслеріндің бірі Тьерри Марианиның елбашылығында векелет ве джимхуретшілер фырқасындан депутатлар Қырым елбашысы Сергей Аксенов ве Қырым Дәулет Шурасы парламентінің спикері Владимир Константинов еле көріштілер. Бұнан да ғайры мембрулар Қырымдатар милетін векелері еле ресми олмаған субетін өткерділер. Фринкистандан келген векелер ярым адамызны ғайып егенділер. Аджиба олардың мақсады не, не себептен келділер сөйлеріне мұхбіріміз Хатидже Айметова Ослев қасында айдынлатты. Сергей Аксенов әмінлікнен Илян Этеки Фринкистан мемурлары Қырым қафсыз бір ер олғанына ве ерлі сәкенлер сербестлікте яшағанларына шаат олуырлар. Бүгін мемурлар Ахья шеріне ел туттылар. Мескур шерде есе Авропалы мемурлар ресми мерасимдерден ғайры ерлі сергі ве музейлеріні зәйрет әттілер. Бізім Қырымға зияретіміз Фринкистанда бұйы көлекет көтірді. Бұй ерде бұлымаға мемнунным ве бұй ердеки инсанларыны бегендім. Қырымға келгенлер эпісі достлар әм Русияның әмді Украинын. Чүнкі бұ милетлер әр вақыт достлар ве қардашлар олдылар. Авропалылар олара бұ бізім вақайларыны көріп достларымызны ажайымыз. Үміт етеміз ке бұ вазиет чезілер ве бізім Қырымға зияретіміз яны қапуларыны ачар. Ве башқалар да бізім исәлемізге бақып бойледі япар. Ну, для нас это очень важный визит. Во-первых, мы благодарны нашим коллегам за поддержку народа Крыма. Это мы оцениваем как поддержку. Моя задача была донести все мотивы референдума, на каком основании мы принималось решение проведения референдума. Мы довели до них, что он был абсолютно законен, проводился в рамках Конституции. Это право было наше конституционное, оно было защищено, мы просто его использовали. Фринкистан Милли Ассамблеясының депутаты Жан Кмияр айтқанына көре, о Қырымға саяхатының ақыбетлерінден ижде қорқмай. Ве оның мақсады ярымаданен бағылы яланға қаршы ақықы фактларыны көстермектір. Қайт етмелі ке Фринкистан мемурлары ғайт қатты тенхітке бақмадан эпісі бір ярымадамызны зиярет етмеге қарар алдылар. Ахмечеттегі Қырым елбасшысы Сергей Аксенов еле көрішуінден соң мұсафырлер Ялтаға ел алдылар. Фринкистан векілері шеер ялысындан кезіп, ерлі сәкенлер ве ярымада мұсафырлері еле шахнен өзлері лаф етіп олдылар. Қырымға айт малюмат ве хаберлер керчектен де юз берген вақалардан баяғы фарқ әте. Бұны Фринкистан Милли Ассамблеясының депутаты Мари Кристин Далоз деп илан етті. Фринкистан векелетінің елбасшысы Тьерри Мариани Қырымға низбетен малие жазаларының девам етілмесіне бірде бір себеп көрмей. Қырым пек мераметлі бір
Егер бұйерге келгенде, біз бойле мераметлікні асылында тасавур етмедіміз. Біз мұндай ашыған инсанларны көрмеге ғайет мемнюнміз. Қырым татар яшыларнен көрушіп, оларнен субетлештік. Оларны да көріп, чок қувандық. Фарх бұйуктыр. Қырымға келмезден, мен бойле бір гузель ерге тушкенімні тасавур етмеге біле оламадым. Қырым аққында бам башқа фікірім еді. Қырым татар милетінің векілері өз Франкистан зенатташларыны махсус ресми мерасимге дәвет еттілер. Европа сәкендері Қырымнен бағылы тек ялан хабарларын көрелер. Ватандашларымыз оларға доғру мәліматларын бермеге істейлер. Бұңа жевап оларақ Франкистан векілерінден бұры Эрке Сычун аңлайышлы олған окей имасыны көстерді. Ялта шерінің ялысында Франкистандан келген депутатларыны Қырым татар яшылар комитетінің векілері де қаршыладылар. Хотим поделиться своим мнением тоже. Как мы живем? До вас может что-то неправильно доходит. Мы вас приглашаем официально в субботу. Будет общенациональный крымско-татарский в Симферополе происходить съезд. Заодно увидите, услышите, как люди общаются, чем живут, о чем думают. Все. Мы рады, что вы видите, что крымские татары живут в российском Крыму. Слава Богу. Все. Хатырлатамыз. Жума эртесі күні Ахмечетте Крым-татар сиясет меселелерні бақсеткен весияси медени иштимаи ве иқтисади Крым-татар эрбапларыны топлаған Крым арекетінің топлашуы олып кечеджек. Хатиджи Аметова, Сейдамет Алиуста, хабарлер үчін. Қырым Русия еркеніна кірген соң Қырым татарларының вазиеті тағдеріні сақлап ве ән-әнелерінің инкишаф етіріп, боле шары алтында бүгін Москва ве Ахмеджи шерлері арасында көпір рүджасы болынды. Москвада тарих илімлер намзеті Русия тарихы институтының профессоры Николай Бугай, Ахмеджи Тесия Қырым вице-спикері Ремзи Ильясов, вице-премьер назиры Руслан Бальбек ве Девлет Метлер комитетінің рейсі Заур Смирнов сөз жүрсеттілер. Қайт етме керек ке мезкер топлашуының кечірілмесіне август 1-3 күнлері Түркиеде өткерілежек конгрессін тембе. Мезуны Левисит Белялова девам ете. Түркеде өткерілежек конгресінің насыл мақсады ве планлары, бұ конгрестен нені беклемек ве асылында оны конгрес кібі адландырмақ мүлкін мі? Бұ ақта Қырым вице-спикері Ремзи Ильясов бойле изаат берді. Қырым татарлар или бағлы бірде бір конгрес, топлашув, конференция, яда башқа бір тедбірлер тек Қырымда, халқымызның тарихи ватанында кечірмелі. Ве бұ эсас принципиаль бір шарттыр. Бүгін Қырым татарлар өз проблемалар ақында айтмаға қорқмайлар. Вот в этой связи мы все-таки хотели поделиться своими размышлениями об этих проблемах с крымскими татарами, проживающими в Крыму, и решили созвать вторую конференцию межрегионального общественного движения крымско-татарского народа Крым, но ее сделать более расширенную с приглашением всех желающих, конечно же, представителей общественных организаций, крымско-татарских общественных организаций, независимо, какую они позицию занимают по отношению к нам, в оппозиции или либо же поддерживают. Бұақта вице-премьер назиры Руслан Бальбек қоштыки июль 25-нде өткерілежек Қырым жемаат арекетінің конференцияны ұмым милли топлашуф кібі адландырмақ мүмкін. Түркияде өткерілежек конгреске баққында бұ конференция бұтун халқымыз ве чешіт фікірлер ічін ачықтыр. Наша цель не делать какие-то политические заявления, да, а объединить крымско-татарский народ. Ведь крымско-татарский народ, как и любой другой, имеет разные политические оценки, да, на те или иные события, и это нормально. И сегодня общенациональное собрание позволит иметь хорошую площадку для конструктивного диалога. Лидеры крымско-татарского народа, да, то есть лидеры в целом народа, они всегда находятся с народом, то есть не покидают его ни в период его развития, да, и процветания, ни в кризисные моменты, когда, ну, необходимо принимать там какие-то судьбоносные решения. Түркиядаги конгресс екі дәулет ара мунасебетлерінің бозылуына ве Қырым татарларыны этник ара зиддиетке оғыратылмасына доғыра. Бүгінгі күнде рус Қырымда Қырым татарларының инкишафы үчін бұтын шарайтлер яраталдым, дейді Дәвлет Милетлер комитетінің рейсі Заур Смирнов. Мы знаем, что этого ничего невозможно было бы, если бы не было указа президента, который дал первый импульс и в правовом смысле, и в историческом, и в политическом плане относительно реабилитации репрессированных народов. Невозможно все эти вопросы решать за пределами Республики Крым. И, конечно же, судьба крымских татар, будущее крымских татар
и будущее Крыма может решаться только в Крыму. Тарих илемлер намзеты Николай Бугай исе эшетилген сөзлерден мемнюн халды. Осы сырада о Русиянын Крым татарлар ичун толысынын кол тутмасына ишандырды. Россия, вы правильно сказали, всегда считала крымских татар органичными с населением всей нашей страны. Бойлеликнин Крымдаки Крым татарлар Туркия ватандаштарымызга ричада булынмакта. Келиңиз Крымны зиярет этип вазиятны бу ерде огрениңиз. Левиза Сидбилялова, Рустам Файзулин, хабарлер. Бүгін Қырым Жумхуриетін құрыжылық ве мемаржылық нәселегінде Жумхури шер құрывы ве мемаржылық бойынша шурасының топлашу өткерілді. Бұл көршіп деламында сүрендегі қатыра комплексінің кетешаты да бақс етілді. Қатырла таңыз мемориал комплексі сүргін етілген ве сүргінікте вефат еткен ватандашларымыздың қатырасына бағышқан қандыр. Топлашуда иш тавсидатлары огренілді, лейханың кетешаты ве құрыжылықның эсас меселері музакер етілді. Тавсидатлыжа бізім левхамызда. Милет туған топрақларында йоқ олған сон, вернелік келді. Бербат қалынтылар, ұзақ бір пенжереде яңғыз фенернің ярығы, қатыра вейта тымсалел оған чырақ яна. Ведевардан бізге тунчтан ясалған адамлар назар аталар, олар хаятлар. Гөлдеки су да бір тымсальдыр. Бірінжеден о кешмешіні сағлаған бір васыта, екіншіден исе о вақияларының ақсыдыр. Екелінің муалифы мешур мимар Айдер Алиев. И мы разрабатывали, именно исходили из образа, то есть опустошение Крыма. После депортации здесь никого не осталось. То есть остались развалины, осталась разрушена жизнь, разрушено, скажем, все, что можно было разрушить. То есть поэтому мы использовали природный камень, диорит крымский, значит, и использовали бронзу. Она по своей пластике, по своей материальности очень такая звучащая, звенящая, звучащая, конечно, вытаскивает и скорбь, боль такую. Причем камень в своей эмоциональности должен быть такой серый, пыльный, то есть он жесткий. Мемаржылық илемлер докторы Зарема Нагаева бөлек ебе хатыра комплексның эмиетіні қайдеті. Оның занына көре комплекс енді чоқтан құрылмаға керек еді. Ве айнау Қырымның эми шур тимсалерінден бірі олмалы. Как это будет происходить, я думаю, мы в процессе работы будем работать и с авторами, и советоваться, и в результате мы будем иметь какой-то очень красивый объект, комплекс, который будет посещать. Правильно сказал главный архитектор Крыма Александр Вячеславович, что это должен быть символ, один из символов Крыма, привлекающий людей. И по своим качествам, конечно, по своему образу этот объект несет очень большую нагрузку, морально-психологическую, и, конечно, он должен соответствовать по уровню тому, для чего он предназначен. Мемориал комплексының тышқы көрінуші Қырымның қаритасына қадырлата. Истерат бақшысының сынырында тазе суву или чешме тікленежек ки, о аят ве Қырым ғайрадан тікленуының ақсыдыр. Аслан Бибулаев, Рустам Файзулин, хабарлер. Белі олғаны кебі 2013 сененің октябрь айында сақшы ерінде елешкен меркези жәмені яқтылар. Яқылуыдан сонра ерлі мұслыман ве спонсорларын сермияларына жәмені жанландырмаға башадылар. Девамлы ішлер нежесінде кешкен сене яс вақытында жәми ғайрыдан оз ішіні башлады. Ал азырда тамир ішінден сонра тақменен бір ел кешті. Мұхбирлеріміз жәми ве ерлі дин жимаатының еллық фалиетінен мирақланып, левхасыны азырладылар. Бір ярым ел әвелсі жәменің яқылуындан сонра чыхан зарар тақминін 500 бин гривна тәшкілете еді. Ерлі мұсылманлар иш адамларынен бәрәберлікте пара топлап, жәменде тәмир ішлеріні башладылар. Тәмир ішлерінден сонра кечкен сененің январь айында бұ жәменің ғайрыдан ачылуы көзде тұтылайды. Ама пара етмегені себебінден жәменің ачылуыны да бір екі айға ұсақлаштырдылар. Шымды жәме енді аман-аман бір ел өз ішіні девам ете. Бұл ел девамында насыл ішлер алып барыла кебі суалге жәменің имамы бойле жауап берді. Ну, естественно, этот год намного сильно отличается от прошлого года. Помимо того, что каждый день были ифтары, и молодежи в этом году было больше. Вот, в мечеть больше людей приходило. Соблюдающих пост в этом году тоже было много. Очень много желающих было, ну, научиться читать Куран. У нас есть здесь группы, местный джемат приходит, молодежь в основном. Вот, который тоже учится читать Коран. Рамазан ай девамында сақшырның дин жематы пек фаалиды деп хайдетті имам Месфербей. Слава Аллаху, конечно, в этом году просто безупречно прошел месяц Рамазан. Очень много людей было желающих давать ифтар. Мы вот в начале месяца еще переживали. У нас как вот 4 года подряд мы каждый день делали ифтар во время месяца Рамазан. В прошлом году были некоторые дни пустые, у нас там 4-5 дней не было ифтаров, поэтому переживали
заполним мы дни или нет, но, слава Аллаху, все дни уже в начале Рамазана были полные. После этого еще такой поток, сколько желающих было, чтобы все стремились там дать ифтар. Бізім эсазғайымыз геншлеріні динге джелпетіп, оларға динен бағлы бөлгелеріні бермектір. Бұйыл қадыр кежеге бізім жәмемізге 100-ден зияде инсан топланды. Хувандыра шуге оларының арасында пек чоқ яшылар бар еді, деп қайдеті Месфербей. Бұндан да ғайры жәменің янында да медресе бар. Медресе у нас сейчас, вот мы к учебному новому году пытаемся как бы все по нормам, законам России все сделать. Сейчас вот на днях нам по пожарной все будут делать. Вот. Дальше там остальные требования будем пытаться своими силами что-то делать, иншаллах. Ерле жемаатчылыктан ғайры Сах районда ерлешкен базы бір жемелерінің абаданлаштырылуы вехуруджылығына башқа мемлекетлерден ярдым көстеріле. Дагестанцы, они нам в плане того, чтобы, допустим, строить мечети, помогают. Тоже им, конечно, спасибо большое. Здесь, допустим, у нас в районе, в двух местах, в село Митяево они строят мечеть, и здесь рядом село Михайловка строят, две мечети сейчас строятся, нам помогают. Еще вот нам тоже помогли, как это, аппаратура, микрофон в мечети установили, вот, в плане этого тоже помогли они. Месфербейнің білдіргеніне көре Сах районын базы бір көйлерінде жәмелер йоқ. Көлілер чешіт биналарда ибадетлеріні япа. Бұндан да ғайры оқымышлы ожаларымыз йоқ. Базы бір көйлерге озюм хатнайым. Чүнкі пек чоқ инсан дини тарафтан бөлгелеріні артырмақ істей. Жәме территориясында 1,5 гектар ер бар. Илерде бу ерде имам үчін ев, бір сыра чешмелер веда чоқ дүлбершелер құрмақ планлаштырылан. Әділет Топчи, Асаны Бибулаев, Рустам Файзулин, хабарлер. Ярымадамыз яс мевсімді туристлеріні чешті мемлекетлерінден қаршылай. Ялта, Алушта, Коктебель, Кефей, Бақшырай шиерлеріні епісі яқшы біле. Қырымның ер бір көшесі келген мұсафырлеріні ел-елдан ос әлел хұсусінен мирақландыра. Сонки вақытлары Мамашай көйеде туристик еріне чеверілді. Мұхбиріміз Сабрей Халяева Ахьяр тарафына ел алып, левқасын азырлады. Білгенаңызғы бұл қырымда яз мевсімі майыс айында башланды. Шымды біз Ахьяр шерінің дживарында ерлешкен Мамашай көйінің янында болынамыз. Ве яз мевсімі насыл шәкілде кешкеніні шымды біз сізге көрсетеріміз. Римгайсин қырымның енді чоқ ел девамында зияретеді. Ось құрантасына алып, Башқұртастандан машинада ярымадамызға келе. Римбей айтқанына көре, Керч паромында тек бір саат тұрды. Ве шымды деңіздері атлана. Сюда мы приезжаем на берег Крыма уже 20 лет. Вот. Здесь еще у нас живет бабушка, которую мы ежегодно навещаем. Вот. Приезжаем сюда с семьей полностью. Приезжаем сюда своим ходом из Башкирии. Нам здесь очень нравится. Тепло, светло. Ну, конечно же, огромный привет из солнечной Башкирии. Елена Алексеева айтқанына көре, Мамашай курортына ер-елі Санкт-Петербург шерінің янында ерлешкен Сланцы шерінден келе. Мұндаки теміз ава, бедава пляж олғанына пек бегене. Курортыны мұнда пек палы деп саймай. Мы летели из Санкт-Петербурга почти 4 часа до Симферополя, а потом сюда, в Севастополь. Ну, во-первых, я сюда приезжаю к сестре, у нее здесь дача. Здесь вообще отличный пляж. Отличная обстановка, есть все для отдыха, кафе для детей, очень хороший здесь отдых, различные аттракционы. Ну и вообще, сейчас погода шикарная в этот сезон. Эльбетте Мамашай көйіні зерет еткен туристлер, Крым татар мили емеклерінің лезетіні аңламақ ниетленелер. Вешімді біз Зодие ханымның ашаханесінде болынамыз, ве насыл о чебуреклеріні пішіре көрсетіп жекміз. Мы каждый день готовим чебуреки. У нас крымско-татарские чебуреки, настоящие чебуреки. В день мы готовим по 1000, может и больше. Очень чебуреки у нас самые дешевые. Бұндан ғайры лезетли ашканелерінің саясы чоқ. Мисал оларақ Эльнара Измаилова келгенлер туристлер насыл емеклерін сық-сық сымарлағанларыны бізден пайлашты. Коронное блюдо все-таки нашего заведения является баранина в собственном соку, приготовленная на очаге. Клиент довольный. Запоминается вкус, и даже вот из года в год, приехавшись опять к нам в заведение, спрашивают все-таки баранину, больше баранину в собственном соку. Нариман Исмаилов айтқанына көре, 10 ел эвелсі бұл пляжда бір шей йоқ еді. Сонра ел-елдан бұйер дүлбер бір туристик еріне чевірілді. Не үшін туристлер Мамашай пляжыне келе, бізге жевап берді. На мой взгляд, что здесь у нас больше всего привлекает? У нас очень много туристов, которые были в прошлом году.
И, соответственно, их это манит сюда. У нас очень вкусная кухня. У нас очень оживленно, в основном вечером. Мамашай пляжы 1 километр узынлықтадыр. Мында эркон 1 бендензияды инсан эгленме кечун келе. Мында бедава пляж, чешмелер, айванат бақчасы да бар. Денс 25 градус, кум исесі жақ. Бу ерлеріні зерет еткенлер кенеді қайталар. Чунки мында аратланмақ үчін паалы дегіл. Мамашайға туристлер аля да келмектелер. Сабрия Халилаева, Сетмемет Кукчиев, Максус Аберлер үчін. Июль айнын башында Умумрузия Хуранта Севгиви Садықлық күніні қадеті. Шу жүмледен бүгін Қырым тарихи медени асабалық музейінде айлы дегеліклеріне бағышталған мерасим олып кешті. Бұнан да ғайры тедбірде 1944 сенесінің Майс айы Хурантамызның тарихында адлы китабының тақдинамесі өткерілді. Мерасимде мұхбиріміз Айшы Шылакова болынды ве тәсіятлыджа левқасында девам етті. Мерасимны адет узре музей хадимлері алып бардылар. Олар тедбір зиялетчилерге Куранта темелі вебдегерліклері ақында сөз сөйлеттілер. Шевика ханум байрамларын эмиетті ақында более тариф етті. Бар ресми байрамлар, ама бізде қырым татарларда ер бір байрамға, біздің милли байрамы, ёсам зиялет байрамы, ос мунасибеті бар. Ве мен середен бүтін умум Русия байрамы болса да, бұл күнні хайп етмеге бізге Қырым татар тарзында. Мерасим чәрчевесінде 1944 сенесінің Майыс айы Қорантамызның тарихында адлы китабының тағдымнамесі олып кечті. Китапта айле дегерліклері ярышта іштирак еткен талебелерінің ғалебе қазанған эсерлері көрсетілді. Ярыш Майыс айының башында халқымыздың тарихында олған Вахши Фаджиа мевзусына бағышланды. Сақ шеері Вешсак районының мектеп талебелері сүргінлік йыллары ақында эсерлер язмалы еді. Китап Сақ шеер мемориатының башы Андрей Ивкин қол тұтуы елен нәшір етілді. Бүгінгі тедбірде Сақ шеері акимет векилері де болында. Эту книгу вот буквально мы сегодня получили, тираж ее небольшой, 100 экземпляров. Значит, мы ее подарили во все библиотеки города, музеи. Сегодня привезли сюда, подарим музею. Для чего мы это сделали? Для того, чтобы пока еще сегодня живы очевидцы тех событий, нужно сохранить историю, нужно показать ее другим народам. Важное мероприятие, и то, что мы ее сдали, это история, это архив, и будущее поколение будет пользоваться. Сақ шеер мемориатының милетлер ара бөлігінің муавини Шериф Османовның білдіргеніне көре, келечекте олар Сақ шеерінде яшаған белі партизан ақында китап нәшір етмеге планлаштыралар. Тедбірде ярышта ғалебе қазанғанлары да чығышта болынды. Олар Куранталарда ескі ресім, урба китапларыны нумайыш етіп, эсерлеріні зиялетчілерге оқыдылар. Умумен китапқа 18 эсер көрсетілді. Язық ке эсерлерінің эпосы муэліфлері мерасимге келіп оламады. Мен осы ішіні Нұри Қарбабан Юрия Хатерорны тариф етті. Нұри Қарбабам мана сетіне би, осын дайсы сетіне би, ақында ке етті. Фотоларына көстерді, очынықты қайтып, бұтын Куранталарына ашықтан көтарған. Оның үшін бұл кейіні яздым. Мен Нұри Қарбабам Елзеді Бетам ақында яздым. Жынықтың бірінші көнінден менің Қарбабам жебеге кеттім. Я андай штырак айтты. Менім Қарбабам епқан үшінден мен пек ғұрыланам, пек севім, бен бір вақыт ұнытмай жам. Қарбабам әм рухи, әм жүсмей жеттен пек үшілі инсан еді. Мерасимде китапқа кірсетілген Икея Қараманның қызы да бар еді. О, өз жиінге бақшыш бағышлап тешекір білдірді. Мұнау китапта татамның қызы мені бабам ақында язған. Мен бек меннуным. Мұна кішкене балаларға ожалары огретіп, айтып, мынау өткен вақияларына, женкіні айтып, бізді мұндан сүргін еткелеріні айтып. Хатырлатамыз ке, айле дегерліклері мевзусына бағышланған әрсене Қырым татар тілінде кечірілген мультимедия ілявелер ярышмасыдыр. Бұ ярышта бүтін Қырым мектеп талебелері іштирак етелер. Өз эсерлерінде олар Куранта үчін эмиетлі олған дегерліклеріні көстерелер. Айша Шылакова, Эдем Семезли, хабарлер үчін. Бұнықта яйының соңына етті, ратлық күнлері әйі кешсін. Көршімек үзіре, салқын қалыңыз. Пейғамбер Мұхаммед Мұстафа бөле бұйырды. Кемелел Қазанхан пара елі ажылқа кетсе, Аллах тәлі оның әр бір адамыны 70 кере зияде савабыны елер, оның 70 гүнақларыны бағышлар ве оны 70 қат үкселтір. Демек келіңіз қайырлы әмелер әдәзмеге тұршайық.
сізді Қырымдан Азиз Мекеге баражақ 300 кішіден бұры олмаға тұрышыныз. Весіқалар кейбір жәмеде Яниях Вежит шиыры, Курчатов адына соқағы 4-F адресі бойынша қабыл әтілі. Осы әлеріздіні қошма 7 978 84 34 762 телефон вазасынен бере білесініз. Ажылық сефері Қырым Назирлер Шурасы, Қырым мұсылманларының дини дәресі тарафындан, Верусия Федерация президентінің мемуриеті, МД Қырым Джумхуреттің башы Сергей Аксеновның қол түвеле тешкелетілді. Салям алейкум! Здравствуйте, дорогие телезрители! Вас приветствует передача «Эглины по гринем». В очередном выпуске я научу вас считать по-крымско-татарски. Смотрите нашу передачу каждую субботу в 12.15 с повтором в воскресенье в 7.30. Кроме этого, вы можете найти нашу передачу на канале YouTube или же в социальной сети ВКонтакте «Эглинап о гринем».